Қазақ тілі 5 параграф, 2-ші бөлім, 6 сынып, туған тарихның түп тамырың балалар менің каналыма тіркеліп лайк басып комментарий жазуды ұмытпаңыздар бірінші мәтінді оқып көтерілген мәселені анықтауға бағытталған сұрақтар құрастырыңдар халықтың бастан өткерген тарихының әр беті бізге қымбат қазақ елінің жылнамасынан мына тарихи оқиғаларды айтып өткен дұрыс бір мың төрт жүз елу алтыншы жылы шайбани ұрпағынан бөлініп қазақ халқы жеке хандық құрды осынау бес ғасырдан астам уақыт ішінде небір шапқыншылықтар мен қанды қырғындарға куә болды солардың ішінде халықтық сипат алып бүкіл қазақ даласын шарпыған қасіреттің ең ірісі жоңғар басқыншыларымен екі жүз жылға созылған шайқас еді тарихта ақтабан табан шұбырынды алқакөл сұлама деген атпен қалған бұл қиян кескі ұрыс ақыры қазақ халқының жеңісімен аяқталды ресей империясының отарлау саясатына қарсы қазақ даласында болған көтерілістің бір мың тоғыз жүз он алтыншы жылғы ұлт азаттық қозғалысының да шоқтығы биік жеңіске жеткізбесе де елдің бірлігін нығайтып кеткен бұл оқиға халқымыздың тарихынан елеулі орын алады жетпіс жылға езгі мен бұғауды талқандауға үндеген бір мың тоғыз жүз оқиғасы өзінің батылдығымен кезінде дүние дүр сілкіндірді осы оқиғадан кейін егемендік туы көтерілді енді осыған өз еліңнің тарихын білу қаншалықты маңызды ата бабаларымыздың ерлігі кейінгі ұрпаққа не сыйлады міне осы сұрақтарға жауап берейік бірінші тапсырма өз еліміздің тарихын білу өте маңызды біз бәріміз қазақстанға тәуелсіздіктің оңай келмегенін білеміз білектің күшімен найзаның ұшымен ата бабаларымыз жерімізді елімізді қорғап біздерге жеткізді кең байтақ жеріміздің тәуелсіз еліміздің осы күнге қалай жеткенін білу біздің парызымыз Келесе, екінші тапсырма сұрақтың жауабы ата бабамыздың ерлігі кейінгі ұрпаққа өте көп тәлім тәрбие ой береді ата бабамыздың ерлігін біз мақтанышпен айта аламыз себебі олар біз үшін кейінгі ұрпақ үшін өте үлкен сый сыйлады мұра қалдырды Келесе 2-ші тапсырма: тарихи оқиғалар суреттерін жылдармен сәйкестендіріп, сұхбат қорыңдар. 1993 жыл, 97-жыл, 2017-жыл, 1991 жыл. 1995 жыл Тәуелсіздік алған күніміз 1991 жыл. 16 жыл 90 Қазақстан Республиканың ұлттық валютасын енгізу туралы заңы қашан бастап алды? тоқсан үшінші жылы он екінші қарашада тұңғыш президент назарбаевтың ең алғашқы 97 жетінші жылы оныншы қазан қазақстанда экспо қай жылы болды екі мың он жетінші жылы оныншы маусымда оныншы қыркүйек аралығында келесі үшінші тапсырма өлеңді жатқа жазыңдар өлеңдегі сөздерге сөз екпінін қойыңдар адамдық борышың халқыңа еңбек қыл ақ жолдан айнымай ар сақта оны біл талаптан да білім мен өнер үйрен білімсіз өнерсіз болады ақыл тыл адамдық борышың халқыңа еңбек қыл ақ жолдан айнымай арсақта сақта оны біл яғни бұл жерде борышың еңбек қыл оны біл өнерсіз ақыл пұл дегенсөзде екпін түсіп тұр төртінші тапсырма деңгейлік тапсырманы орындаңдар бірінші деңгей мәтіннен сөз екпінін табыңдар жастардың бүгінгі міндеті оқу білім тәрбие жұмыстары сондықтан жастардың жалпы назары мектепке аударылуы керек екінші деңгей төмендегі толғаудан тіркес екпінін табыңдар өркенім өссін десең кекшіл болма кесапаты тиер еліңе елім өссін десең өршіл болма өскеніңді өшірерсің үшінші деңгей мақал мәтелдер жазып мағынасын түсіндіріңдер және ой екпіні түсіп тұрған сөздердің астын сызыңдар ал енді бірінші деңгейді орындайық бірінші деңгейде яғни мәтіннен сөз екпінін табамыз бүгінгі білім жұмыстары тәрбие жұмыстары жастардың назары ал екінші деңгейде тіркес екпінін табыңдар дейді тіркес екпіні көкшіл болма өршіл болма үшінші өз елім өлең төсегім біздің халқымызда атамекенді ардақтау сезімі өте терең олар үшін туған жерді қасиетт тұту қанға сіңген мінез ежелгі дәстүр бұл таным біздің жанымызға ана сүтімен таралған ана тілімен дарған, ана әр адамда біреу ақ ендеше отан анада біз үшін біреу қана яғни біз мағынасын түсіндірдік бесінші екпін және оның түрлеріне анықтама жазыңдар екпін түрлері ой екпіні сөйлемдегі бір сөздің көтеріңкі дауыспен айтылуы сөз екпіні сөздегі бір буынның көтеріңкі айтылуы ал екпін сөйлем ішіндегі кейбір сөздердің кейбір буын дыбыстарының көтеріңкі күшті айтылуы ал келесі дыбыс екпіні сөздегі бір дыбыстың көтеріңкі айтылуы тіркес екпіні сөйлемдегі тіркестен сөздердің барлығының бір ғана екпінге ие болуы алтыншы тапсырма өз ойларыңмен қазбек бидің жауабын жалғастырыңдар төрт бес алты жеті сегіз тоғыз он түпнұсқамен салыстырыңдар екпін түрлерін анықтаңдар бірде елдің жақсылары жиналып әңгіме дүкен құрып отырғанда төле жұмбақ жасырады жұмбағы мынау бір екі үш төрт бес бұл жұмбаққа қазыбек би ғана жауап береді сондағы жауабы бір дегеніміз бірлігі кеткен ел жаман екі дегеніміз игесіп өскен ер жаман үш дегеніміз үш бұтақты шідерден шошынған ат жаман дейді ал енді біз әрі жалғастырайық төрт дегеніміз төсектен безген жас жаман бес дегеніміз белсеніп шапқан жау жаман 6 дегеніміз асқынып кеткен дерт жаман жеті дегеніміз жас келіншек жесір қалса сол жаман сегіз дегеніміз серпілме... серпілмеген қайғы жаман тоғыз дегеніміз торқалы той топырақты өлімге бас көрсетпесе сол жамын, он дегеніміз оңалмас кәрлікке дауа болмас деген яғни балалар сабағымыз аяқталды келесі сабақта кездескенше комментарий жазып каналыма тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар